Бүгін Бауыржан Байбектің Алматы қаласының әкімі болып тағайындалғанына тура бір жыл толды. Алғаш тағайындалған күннен Бауыржан Қыдырғалиұлының үлкен саясатта салмағы, шаруашылық саласында тәжірибесі жоқ деп күдіктенгендер де, өзі сияқты жас кадрларды бастай келгеніне қуанғандар да болды. Осы аралықта Алматы сияқты мегаполисті басқаруда Байбек мырзаның әкелген жаңалығы мен жіберген кемшілігі қандай? Әріптесім Әнуар Кәрібов озып шолу жасап көрген еді. Алматының күнделікті нөмірі бірінші проблемасы кептеліс пен қозғалыс болғандықтан Бауыржан мырза келген бетте кейбір көшелерді ақылы жасаймыз деп ертерек айтып алды. Дегенмен бірқатар көшелерде автобустарға арнайы жолақтар сызылды. Бұл көліктерге емес, автобустарға көбірек ыңғайлы шықты. Трамвайлар бірінен соң бірі соғыла бастағанда оны мүлдем тоқтатып тастады. Ал қоғамдық көліктерге оңай жол картасы енгізіліп, соңы пышақтасуға дейін жетті. Әкімнің өзі есеп беруінде экологияны жақсарту мақсатында жеңіл көлігін тастап, велосипедке отыруға дайын екен жеткізгенде, жұрт оны қошеметтің астына алғаны бар. Значит, часть сотрудников акимата, уже, по-моему, 86 человек, пересядут полностью на велосипеды. Сами мы. Коммунальные службы мы сейчас переделаем. Я сам планирую сесть на велосипед. Бірақ қала әкімшілігінің алдынан 86 тұрмақ 8 велосипедте көрінбейді. Берілген уәде әлі уәде қалпында. Осы ретте алматылықтардың әкімге берер бағасы да әртүрлі. Я не могу сказать, что я увидела резкую какую-то перемену. Ну, говорю, хуже не стало. Қатты өзгерістер жоқ. Городской транспорт, например, ол. Наоборот, хуже стало работать. Талай жер өзгерді, талай жерлер жаңарды, жолдар жасалып жатыр. Бірақ мына шет жақтағы ықшам аудандар бар ғой, сіздер тағы думанда тұрамын мен. Сол жақтағы көбінесе жолдары кішкене жасалмаған. Безработныйлар дегендер көп, все равно. Жан жақтан келсе де, Қазақстан болғаннан кейін бізде өзбек, қырғыздар бәрі жұмыс істейді де, біздің қазақтар жұмыссыз жүр. Сол обидно. Саясаттанушы Расул Жұмалы Бауыржан Байбектің жұмысқа білек сыбана кіріспесе де бірқатар шаруаларды тындырғанын айтады. Мәселен, билікке Байбек келіп, көкжайлаудың көсегесі көгеріп, атышулы жоба тоқтады. Балабақша бағасы 2 есеге арзандады. Ал бұл халық үшін өте маңызды. Әйтсе де, әттегенайлар әрине өте көп. Бұл қаланың өзіндегі кептелістер, қаладағы мынау түрлі базарлар немесе нарықтардың әлі күнге шейін жөнге келтірілмегені, қандай да шаралар іске асырылып жатса да, қазақ тілінің мәселесі, қазақ жарнамаларының қазақ тіліндегі сапасының енді өте төмен болуы, экология мәселелері. Ақылы автотұрақтар, салынған жолайырық Әл-Фараби көшесінен жоғары аумақтарда 12 метрден бей, яғни 3 қабаттан жоғары салынған ғимараттардың болмауын, жаңбырдың суына төтеп беруді Бауыржан Байбек жіті назарына алды. Сонымен қатар жоспарға сәйкес Алматы бизнес экономикалық тұрақты, ыңғайлы, қауіпсіз әрі смарт, яғни ақылды қалаға айналып әлемнің үздік 30-дығына енеді деп атап өтті ол. Енді Бауыржан Байбек мырзаның бұл жолғы уәдесі мінілмей қалған велосипед секілді болмайтынына кәміл сенеміз. Әнуар Карбозов, Ринат Абулхаиров, Информбюро, 31-ші арна.